Бүгін Алматы облысы әкімі Марат Султанғазиев еңбекші Қазақ ауданы тұрғындарымен кездесті. Шелек ауылында өткен жиынға аймаққа қарасты барлық елді мекеннен халық көптеп келді. Себебі әр елді мекенде талай жылдан шешілмей келген проблема бар. Олар медицина, білім, инфрақұрылым салалары мен жер төңірегінде. Кездесуге қатысқан тілшіміз тарқатсын. Алдымен өңір башысы алдында еңбекші Қазақ ауданы әкімі есеп берді. Аудан аграрлы аймақ. Сала халықтың жұмыспен қамтылған ең ірі секторы. Аймақ экономикасының негізгісі. Алтай Досымбаевтың айтуынша, шаруаларды қолдауға мемлекет тарапынан қолдау зор. Өткен жылы оларға берілетін субсидия үшін 5-9 миллиард қаржы бөлінген. Мұнымен қоса өзге салалардағы 263 халық проблемасы бойынша арнайы мәселелер картасы құрылыпты. Барысында суару жүйелері жаңартылып, жайылым жерлер тапшылығы жойылады, мал қорымдары салынады, басысы елді мекендер сапалы ауыз сумен, көгілдір отын жарықпен қамтылады. Құм шаруашылығын дамытуды субсидиялауға 251 шаруашылық 216-да 5 миллион теңге, басында қылдар, оның дәндік жүгері және майбыршақ бойынша 92 шаруашылыққа 253-те 8 миллион теңге субсидия төленді. Көктемде дала жұмыстарын жүргізіп үшін ауданымызға керекті минералдың ғайтқыштар көлемі 8000 тоннаны құрайды. Ғайтқыштар қоны субсидиялы бағдарламасы бойынша 362 шаруа қожалығы 476-та 8 миллион теңге субсидия алды. Одан кейін Алматы облысының әкімі Марат Султанғазиев облыстың әлеуметтік экономикалық дамуы жайлы баяндады. Соның ішінде еңбекші Қазақ ауданының алар орнына тоқталды. Айтуынша аудан облыстағы ауыл шаруашылығы дақылдарының негізгі өндірушісі болып табылады. Сондай атап өту керек, Алматы жинауда аудан жетекші орында алады, және осы позицияны сақтап қалуларымыз керек, өйткені бұл сіздердің тікелей нарықтық мамандықтарыңыз. Бізде осы еңбекші Қазақ ауданына бәсекелестікке түсетін басқа аудандар да республика бойынша жоқ десе де болады. Ауданда жемістер мен жидектердің өңдеуі тәулігіне 600 тонна, қызанат 300 тоннаға дейін, басқа да жеміс көкөніс шикізаттарын өндіретін ескі жеміс жидек консерві зауыты жүзеге асырады. Өңір әкімі өзге салалардағы жетістіктер және төмен көрсеткіштерді атап өтті. Жалпы бұл мекен жоғары туристік әлеуетке ие. Мұнда демалушылар үшін 14 нысан жұмыс істейді. Алайда жыл санап еңбекші Қазақтың туризміне қызығушылар саны төмендеп келеді. Өткен жылы келушілер қатары шамамен 6%-ға дейін азайған. Сондықтан Марат Елеусізұлы туризмдегі қызмет көрсету сапасын арттыруды тапсырды. Сонымен қатар газдандыру қарқыны төмен. Аймақтағы 64 ауылдың тек 9-ына ғана көгілдір отын тартылған. Облыс басшысы бұл тұрғыда атқарылар жұмыстарды жеделдетуді тапсырды. Тікелей жұмыс жасап, түсіндіру жұмыстарын ұлғайту керек. Өйткені үкімет тарапынан бүкіл мүмкіншіліктер бар. Бірнеше ауыл шаруашылығы бойынша бірнеше бағдарлама бар. Ол арзандатылған несие, бір жағынан субсидиялар бар. Оны жалпы халық әлі көп білмейді. Немесе білсе де оған қол жетімділік бар деген ой оларда тумайды. Сол үшін ауылдың әкімдері сол түсіндірме жұмыстарын жақсарту керек. Аудан тұрғындары кезек-кезек ортаға шығып облыс әкіміне базыналарын жеткізді. Тұрғындарды алаңдатқан түрлі мәселе бар. Басым бөлігі денсаулық сақтау саласына қатысты. Қазақстан ауылы халқының аманатын арқалап келген Мақсат Дүңгешевтің айтуынша, елді мекенде медициналық мекеме жоқ. Бас ауырып балтыр сыздаса, қажетті ем-домды ала алмай әлек. Сондықтан мемлекеттен жаңа нысан салып беруді сұрайды. Үлкен ауыл негізі бізде көздіға ақша бөлінген. Дәл осындай проблема Тескенсу ауылында да бар. Бірер жылда құрылғанына 100 жыл толуын тойлағалы отырған жұрттың еңсесі төмен. Өйткені ғасыр өтсе де аймақта не мәдениет үйі, аурухана, спорт сарайы салынбапты. Қордаланған мәселелері бұл ғана емес. Суармалы жерге зәруіміз деп пайдаланылмай жатқан бос алқапты мемлекет меншігіне қайтарсын деп бас айтты. Жағдайымызды жақсартуды талап етеміз деген ауыл азаматтары облыс әкімінен нақты шаралар қабылдауын сұрады. Денсаулық сақтау басқармасы, ол жақта мынау қаржы басқармасы, экономикалық басқармалар осында отыр, қолдауды тапсырамыз негізгі бойынша. Кейіннен мектеп, біз бағана облыста айттық, 63 мектеп
саламыз, 63-тің біреуі сол тескен тілді белгіленген, бірақ ол бил емес, келесі жылға түсінді. Келесі жылы жаңа мектеп салыну басталады. Ол ұлттық қордан жайлы мектеп бағдарламасы бойынша ақша бөлінеді. Аудандағы Мұқағали Мақатаев атындағы орта мектебі ата-аналарының өз назы бар. Айтуларынша білім ошағы 1979 жылы салынған. Содан бері бірде-бір күрделі жөндеуден өтпепті. Кабинеттері суықтан қаңырап, оқушылар сырқаты көбейген. Әбден тозған нысанның қабырғалары жарылып, балаларымыздың өміріне қауіп төніп тұр, дейді Венера Темирова. Деньги выделить на ФСД, потом уже его принять, дальше уже выделять деньги на ремонт непосредственно. Эту работу бюджетную, муторную, но ее надо будет начинать. 6 жыл бұрын басталды, содан іс аяқталмай тасталды. Бұл Шелек ауылы тұрғындарының ұранын айналып кеткен. Бұл тіркесте халықтың жанай қай жатыр. Айтуларынша бірнеше жыл бұрын елді мекенге су жүйесі тартылып, құрылыс жұмыстары басталған. Алайда тұрғындар қуанышы көпке созылмапты. Жауапты мердігер істі жол ортада тастаған. Қазірде жергілікті әкімдік олармен соттасып жатыр. Сондықтан су тарту жұмысы процесс аяқталған соң бірақ жалғасады. Әбден үміттері үзілген жұрт өңір басшысынан көмек сұрай келіпті. Жиында аудандағы инфрақұрылым, туризм, экология, жер мәселелері көтерілді. Марат Сұлтанғазиев әрбір тұрғынды мұқият тыңдады. Проблемаларын өзіне түртіп алды. Жауаптыларға тапсырма беріп, орындалуын жіті қадағалайтынын жеткізді. Сонымен қатар облыс әкімі еңбекші қазақтықтарға жеке қабылдау өткізді. Амина Құдайберген, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Еңбекші Қазақ ауданынан.